Мынау міне, біздің жақтың жігіттері. Шошқа базда жүрміз. Бұйыртса, жабылады шошқа баз. О, иісін-ай. Мына күніне 300 бас шошқа сойылады. Күніне 300 бас. 300 бас шошқа күніне. Ойла, бір жылда неше бас сойылады да. Бұл 10 жылда неше бас сойылды да. Есептеп келіп қарасаңдар. Осыншама кишка біздің жерімізде іріп шіріп жатыр осындай. Сасып. Ал қазақ елі. Ана ауыз біршілікпен жабайық та мына шошқа базыны. Давай, көтеріліңдерші. Мынау дейтін біздің мұсылманбыз, мұсылманбыз деп айтамыз, бірақ мынау кезінде ата бабаларымыз осы шошқа үшін осы жерге қырылған ба? Осыншама жерімізді осындай шошқаның ішек қарнымен былғап жатырмыз ғой, асыл жерімізді, жер аналарымды.